Тұрғындар таңдау жасады. Жексенбі күні өңірдің 4 ауданына қарасты 7 ауылды округінде әкім сайлау өтті. Электронды нұсқада 100, ал қолма-қол 170 теңге. Петропавлда алдағы айдың бірінші жұлдызынан қоғамдық көлікпен жүру ақысы көтеріледі. Жарыс жолында аузымен құс түстеген кілең жүйріктер, тақымы тастай шабандоздар өңірде ат жарысының жазғы маусымын ашты. Таңғы сағат 7. Бұл Қызылжар ауданына қарасты Архангельский ауылындағы 258-ші сайлау учаскесі. Мұнда округ әкімдігінен өз еркімен бас тартқан жанның орнына жаңа әкім сайланып жатыр. 2 сағаттың ішінде тұрғындардың 25%, яғни 102 адам өз таңдауын жасады. На нашем избирательном участке номер 200. Біздің учаскеде 524 дауыс беруші тіркелген. Тұрғындар белсенді. Комиссия құрамында 5 адам бар. Бәрі тәжірибелі мамандар. Үйлесімді жұмыс істеуде. Ауылдық округ әкімінің сайлауына өз бағдарламасын әзірлеген 3 кандидат қатысып жатыр. Қайсысы әкім болады? Тұрғындар содан зор үміт күтеді. Өз таңдауын жасаған Ажар Сұлтанованың айтуынша, ауылда шешуді қажет ететін мәселе баршылық. Ең басты мәселе бізде ауыз су. Және біз қалаға жақын тұрғанмен ауыл тұрғындары қалаға барып келу қатынас, автобус, көлік жоқ. Және де жол мәселесі. Әрине, бұл енді әр азаматтың өзінің санасына байланысты, және еліне деген, отанына деген сүйіспеншілігіне байланысты, елінің болашағын ойлаған әр азамат бүгінгі сайлауға келетті ойлаймын. Ольга Эрнст ауылдасының пікірімен келісіп отыр. Қалаға қатынайтын қоғамдық көліктің жоқтығы қиындық туғызуда. Автобусы не ходят. Газель не ходит, вот тяжело, конечно, ученикам. Қоғамдық көлік жүрмейді, студенттерге қалаға жету қиын болып тұр. Құны қымбат болса да такси жалдауға тура келеді. Дәрі-дәрмек алу үшін күнде бес көлге барамыз, оған да такси жалдаймыз. Айта кетсе, Қызылжар ауданындағы тағы бір сайлау учаскесі Новокаменка ауылында орналасқан. Жалпы 2 учаскеде халықтың 75,6% дауыс берді. Сайлаудың қорытындысы белгілі. Ең көп дауыс жинаған Аманат партиясынан ұсынылған Лилия Русина. Оған округ тұрғындарының 73,6% дауыс берді. Самал Жүнісова, Анастасия Кузнецова, Александр Янцин, МТРК. Қоса кетсек, Архангельский ауылдық округіне 2 ауыл кіреді. Халқының саны 2000-ға жуықтайды. Жалпы ауылдық округ әкімдерінің сайлауы облыс бойынша барлығы 4 ауданда. Соның ішінде 7 округте өтті. Петропавлда қоғамдық көлікпен жүру ақысы көтеріледі. Енді тұрғындар қатынау үшін 100 теңге төлейді. Бұл картамен жасалатын төлем. Ал қолма-қол төлесеңіз қалтадан 170 теңге шығаруға тура келеді. Өзгеріс жанар жағармай мен қосалқы бөлшектердің қымбаттауына байланысты орын алып отыр. Мәселен, 2017 жылы дизель отынының 1 литрі 124 теңге болса, қазір 295 теңгені құрайды. Ал қыс мезгілінде көрсеткіш бұдан да артады екен. Қоса кету қажет, шаһарда тариф соңғы рет 2017 жылы көтерілген. Бізге осы жолаушы тасымалдаушылар тарифті көтеру бойынша ұсыныспен келді. Бұл сұрақ 2022 жылдың соңынан бері қарастырылып жатыр. Және 5 мамырда өткен тариф бойынша комиссияның отырысында бұл сұрақ оң шешімін тауып, барлығы бір ауыздан қолдап 100 теңгеге дейін тарифті көтеру туралы шешім қабылданды. 100 теңге ересектер үшін, бұл егер картамен төлейтін болса, балалар үшін 50 теңге. Ал егер қолма-қол ақшамен болатын болса, онда балалар үшін 85, ересектер үшін 170. Қазіргі уақытта жолаушы тасымалдаушылардың шығынын қалалық әкімдік субсидиялайды. Бұл жұмыс 2021 жылы қолға алынған. Баға өскен сайын бұл субсидияның көлемі де өсіп келеді. Мысалы, 2021 жылы біз 707 миллион теңге көлемінде субсидия төлесек, 2023 жылы бұл бағытқа 2 миллиард 162 миллион теңге бағытталып отыр. Бұл жерде айта кетуге қажет, тариф өскенімен біз субсидиялауды жалғастырамыз, себебі бұл тарифтің аралығындағы тарифтің көтерілуінен түсетін ақша жолаушы тасымалдаушылардың бүгінде бүкіл шығынын толық жаба алмайды. Бүгінгі таңда тарифті көтеру бойынша жоба ашық үкіметтік емес ұйымдардың сайтында қарастырылып жатыр. Егер бастама жергілікті депутаттар тарапынан қолдау тапса, құжаттар әділет органдарына жіберіледі. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК.
Мана үш қыз түнгі 11-ден кейін далада серуен деген, жастары 17-де. Заң бойынша кәмелет жасқа толмаған жеткіншектерге түнде заңды өкілдерсіз шығуға болмайды. Жазғы демалыс қарсаңында ювеналды полиция қызметкерлері түнгі қаладағы балалар атты жедел алдын алу іс-шарасын өткізді. Мамандар жалдамалы пәттер, коттедж, супермаркеттер мен ойын-сауық орындарын тексерді. Петропавл қаласында Жумабаев және интернациональный қиылысында үш жас өз кәмек толмаған үш жас өрім тоқтатылды. Және жеке басын анықтау үшін полиция басқармасына жеткізіліп, атаналарын шақырылып, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексімен 442 бабымен қаттама толтырылды. Жалпы үш күннің ішінде жасөспірімдердің түнде көшеде жүрулеріне қатысты 22 факт анықталды. Сонымен қатар бір заңды өкіл баласы ішімдік ішкені үшін жауапкершілікке тартылды. Гүлден Сембаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Өңірде жерелерде жыл басынан бері 25 өрт тіркелген. Көбісі оттың тұтанғанын байқамай қалып жатады. Қайғылы жағдайдың алдын алу мақсатында төтенше жағдайлар басқармасының мамандары өрт датчиктерін тегін орнатып жүр. Бұл мүмкіндікті әлеуметтік осал топтағы жандар пайдалана алады. Мамандар бұл жолы Иван Сазикиннің үйіне бас сұқты. Жазда немерелері келеді. Алаңсыз жүру үшін баспанаға дабыл қаққыш орнатып беруді сұраған. Большое спасибо, поставили. Печать будет. При угарном магазине. Разбудит. Мұндай рейттерді құтқарушылар жиі өткізеді. Жерелердегі пештің жағдайын қарайды. Тұрғындарға кәсіби кеңестерін береді. Мы граждан объясняем правила пожарной безопасности. Біз азаматтарға өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіреміз. Өрт датчиктерін орнатуға кеңес береміз. Өйткені оның дыбысы қатты. Түтін сезілген жағдайда сырт ұйқыда жатқан адамды оятып жібереді. Сондай-ақ мұржадағы тартпаға саңылау жасау қажеттігін айтамыз. Тартпада саңылау болса, пеште от қалған жағдайда түтін бері қарай емес, сыртқа шығады. Өрт сөндірушілер биыл жер үйлерде 250 датчик орнатқан. Бұл жұмыс алдағы уақытта жалғасын табады. Дариға Қуаныш, Қазбек Арқбаев, МТРК. Сауда қызметін реттеу және тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері баса назарда. Бұл туралы аталған сала маманы Ләзім Мияшев атап өтті. Қазіргі уақытта департамент қызметкерлері әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасына тұрақты мониторинг жүргізуде. Десе де қойылған талаптарды елемей аттап өткендер де болыпты. Мамандар мұндай кәсіпкерлерге мынадай жазалар қолданылатынын атап өтті. Если правонарушение впервые совершается. Егер құқық бұзушылық бірінші рет жасалса, онда әкімшілік кодекске сәйкес ескерту жасалады. Ал әкімшілік жазадан кейін бір жыл ішінде қайталанған жағдайда шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 10, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 75, ал ірі кәсіпкерлік субъектілері үшін 300 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Мамандар бұзушылықтар санының артуын онлайн сатулардың өсуімен байланыстырады. Бағасына сапасы сай келмейтін тауарларды ұсынатын алаяқтардың кесірінен қомақты қаржысынан айырылып қалғандар да аз емес көрінеді. Мұндай жағдаймен бетпе-бет келген солтүстік Қазақстан облысының тұрғыны онлайн платформа арқылы ұялы телефон сатып алмақшы болған. Нәтижесінде iPhone 14 телефонының арзан көшірмесін пошта арқылы салып жіберген. Сатып алушының сайттағы орналасқан жері квартал сауда үйі деп көрсетілгенімен тексеру барысында мұндай атаумен бірде-бір дүкен табылмапты. В связи с этим данное обращение. Осыған байланысты бұл үндеу құқық қорғау органдарына қайта жіберілді. Тауарларға тапсырыс беру кезінде тұтынушыларымызға сатушы таңдауын тауарлар, жұмыстар мен қызметтер сатылатын интернет парақшаларда мұқият қарастыруды ұсынамыз. Ағымдағы жылдың 4 айында департаментке 190 ауызша және жазбаша өтініштері келіп түскен. Талдау тұтынушылардың құқықтары бөлшек саудада 43,1% және электрондық саудада 43,7% бұзылыпты. Сәуірдің 19-шы жұлдызында Салан Каскери патриоттық клубының мүшелері халықаралық экспедициясына аттанған еді. Жерлестеріміз Ресейдің Новгород облысына қарасты Парфинский ауданында болды. Клубтың жетекшісі Александр Азегов. Ол еске алу вахтасына осымен 28-ші рет қатысып отыр. Мы от Казахстана там в этом году. Осы жылы бұл сапарға Қазақстаннан біздің клуб қана қатысты. Жалпы түрлі қалалар мен елдерден келген 1600-ден астам зерттеуші болды. Нәтижесінде 135 жауынгердің денесін таптық. Үшеуінің ғана аты жөнін анықтай алдық. Біз болған жерде кезінде 800 мың адам қаза тапқан. Оның шамамен 400 мыңның ғана денесі табылған.
Солтүстік қазақстандықтар экспедицияға пандемияға байланысты қатарынан 3 жыл баралмаған. Осы жылы 6 адам қатысыпты. Солардың бірі Владимир Пекарский. Бұл оның 8-ші сапары. Жер қойнауының қырсырын білетін тәжірибелі маман екені айтпасақта белгілі. Азамат іздеу жұмысының барысы туралы сыр шертті. Обычно ты находишь ложечку или касочку. Әуелі жауынгерлердің жеке және тұрмыстық заттары табылады. Мен бірінші крест және от сөндіргіш таптым. Бір жерді 20 минут бойы тоқтамастан қаздым. Сөйтіп 10 жерді қазыппын. Біраздан кейін қасық, күрек, пышақ, сарбаздың бас киімін таптым. Сол сәтте осы жерде жауынгердің денесі барына 100% сенімді болдым. Бірақ жоқ болып шықты. Іздеу жұмысының қызығына батқаның соншалық, кейде қалай тоқтарыңды білмейсің. Екінші жағынан аянбай еңбек етуің керек деген намыс жібермейді. Ойлаған нәтижеге жеттім. Екі апта уақыттың қалай өткенін аңғармай қалдық. Қазба жұмыстары кезінде көз алдымызға батпақ пен лай елестеді. Оның үстіне зерттеушілер күн сайын 20 шақырым аумақты бағындырады. Қандай жағдай болмасын, бірінші кезекте тазалық. Сол себепті жерлестеріміз алғашқы күнін монша салудан бастаған екен. Немістерден қалған жер төлені қазған. Бір қызығы, қазу барысында пеш пен неміс солдаттарының шлемдерін тапқан. Онымен қоймай, оларды өздерімен бірге пойызға тиеп, елімізге әкелген. Мұның өзі қаншама машақат десеңші. Бұл жәдігерлер қаламыздағы Саланка әскери патриоттық музейіне орналастырылды. Александр Азеков музей тынысымен таныстырды. Айта кетейік, бүгінде Саланка әскери патриоттық клубының музейінде 2000-нан аса жәдігер сақтаулы тұр. Благодарны. Жалпы вақта барысы сәтті өтті. Былтырғы жылдары төтенше жағдайлар жиі орналатын. Адасып кету жағдайлары. Өзге мемлекеттен келген азаматтардың арасында снарядқа кез болып қаза тапқан кездер болды. Абырой болғанда биылғы сапарымыз тыныш өтті. Ешқандай қайғылы оқиға болған жоқ. Жерлестерімізге іздеу жұмысына қосқан зор үлесі үшін Парфянский ауданы басшысының алғыс хаты табыс етілді. Асури Абдулла, Александр Янсен, МДРК. Қарасай мен Ағынтай батыр ескерткіштері алдына гүл шоқтары қойылып жатыр. Ата-баба рухына ардагерлер тағызым етуде. Дәлірек айтсақ, мұнда Таулы Қарабақта болып қызмет атқарған азаматтар жүр. Бұл шара бекерден бекер өтіп жатқан жоқ. Өңірде Таулы Қарабақ ардагерлері мен мүгедектері республикалық қоғамдық бірлестігінің филиалы құрылды. Филиалға қақтығыста болған ардагер Құрманғазы Ережепов төрағалық етпек. Жат елді азамат 89-90 жылдары болған. Әзірбайжан мен Армения елдері арасындағы дауда жерлесіміз өзге сарбаздармен бірге халықты бірлікке шақырып, тұрақтылық орнатуға атсалысқан. Біздің мақсатымыз мынау мектептерде, колледж, университетте мынау жастардың патриоттық сана-сезімін оятып, қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу. Мынау жас балаларды, буындарды әскерге дайындау, жоғарғы әскери оқу орындарына дайындау. Сол тәрбие жағынан мектептермен жұмыс істеу, отанды сүю иманнан дейді, отан сүйгіштікке тәрбиелеу. Жиынға өңір азаматтарынан бөлек еліміздің түкпір-түкпірінен келген ардагерлер де қатысуда. Жалпы Таулы Қарабақ қақтығысына Қазақстаннан 2800-ден астам жауынгер қатысқан. Оның 52-сі солтүстік қазақстандық. Біздің Қазақстан бойынша 21 филиалымыз бар республикалық одақтың. Соның 2 аудандық қоғамдық бірлестік және де 4 одақтас облыстарымыз бар. Айта кетейік, қазіргі таңда ардагерлерге жаңа жеңілдіктер қарастырылып жатыр. Таулы Қарабақ қақтығысына қатысқан жандар алдағы уақытта пойыз билетін 50% жеңілдікпен рәсімдеп, жылына бір рет ұшақпен тегін ұша алады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК. Ботай мұражай қорығы алаңының ашылғанына биыл 5 жыл. 15 гектар аумақта ежелгі қалашықтың археологиялық орны орналасқан. Мұнда бүгінге дейін отандық, шетелдік ғалымдар мен мамандарды тарту жұмыстары жүргізілуде. Мәліметтерге сәйкес, дәл осы жерде жылқы алғаш рет қолға үйретіліп қымыз жасалған. Оған табылған сүйектер мен жылқы терілерінің қалдықтары дәлел. Это достояние не только Республики Казахстан и Север. Бұл тек солтүстік Қазақстан облысы мен Қазақстанның ғана емес, бүкіл әлемнің игілігі. Бірқатар ғалымдар бұл жерге Германия, Америка, Франция елдерінен келген. Бұнда тек ғалымдар ғана емес, сонымен қатар көптеген балалар да бар. Бұл біріншіден біздің жастарымыз Қазақстанның тарихына, мұрасына қызығушылық танытып, тарихи құндылықтарды дәріптеп,
ұрпақтар сабақтастығын жалғасып келе жатқандығын көрсетеді. Әртүрлі алаңдарда қонақтар Ботай қауымдастықтарының өмірімен танысты. Көрмеге қойылған барлық артефактілер шынайы және осы аймақта табылған. Келушілер үшін садақ ату, найзалақтыру, атпен жүру, тастардан және ежелгі технологиялар бойынша керамикалық ыдыстарды жасау шеберлік сыныптары ұйымдастырылды. Ботай өлкесі табиғаты жақсы жер. Қазір экскурсия жасап емес, және де демалып келуге де болады. Бұнда қарап тұрсаң, адамдарды өзі ішкі сезімі былай сарылы, жайылып, рахаттанып келетті. Мен өзім бұл Ботайға ең алғаш келуім. Бұлдай табиғатпен бірінші сезіп тұрмын. Қарағайдың аясында болған бұл жағдайда өзім еркін сезініп тұрмын. Бұл жерде кішігірім мейрам той болып отыр. Твой урода сымсазуем мультипликативный эффект. То есть мы... Біз мультипликативті әсердің бір түрін жасаймыз, яғни өзіміздің жұмысымыз арқылы 6000 жыл бұрын өмір сүрген адамдардың өмір салтын, тұрмысын не істегенін көрсеттік. Олар не киді, керамикалық ыдыстарды, тас құралдарды қалай жасағандығы мен қымыз қалай дайындағандығын мастер-класстар арқылы көрсеттік. Барлық қатысушылар бұған белсенді қатысты. Ауа райына қарамастан ашық аспан астындағы мұражайға 1200-ге жуық адам келді. Фестивальде шамандық шоу да болды. Кештің соңында Ботай шырақ жағылды. Жоба жетекшілерінің айтуынша өңірге келетін туристердің санын арттыру үшін осындай форматтағы іс-шаралар тұрақты түрде өткізілмек. Ақмарал Құсайынова, Василий Павлиди, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат. Арнайы МТРК үшін. Назарбаев зияткерлік мектебінде қоғамға қызмет жобасы аясында баскетболдан қайырымдылық шоу матчы ұйымдастырылды. Мұндай ауқымды шараны білім ордасының ұжымы жиі өткізіп тұрады. Бұл іс-шараның басты мақсаты ДЦП мен ауыратын балаларға көмек көрсету. Жалпы айтатын болсақ, әрине біздің Назарбаев зияткерлік мектебі 15 жыл ішінде жұмыс атқарылса, басты мақсаттардың бірі біздің оқушыларымыздың бойында тек қана академиялық құндылықтар, академиялық дағдыларды қалыптастыру ғана емес, сонымен қатар әрине осы адамгершілік, мейірімділік сияқты құндылықтарды, дағдыларды қалыптастыру. Спорттық сайыста мәслихат депутаттары мен қоғам белсенділері оқушылар командасына қарсы ойнады. Игі шараны қолдағандардың бірі қалалық мәслихаттың төрағасы Арман Бердіғұлов. Баскетболмен мектеп жасынан айналысып жүрмін. Мектепте жоғарғы оқу орнында оқығанда да сол университет үшін баскетбол ойнап жүрдік. Әуесқой баскетболшылар 4 тайм бойы қызу ойын көрсетті. Бастапқада қонақ құрама алда болса, соңғы сәттерде оқушылар озды. Мектепте ойынмен қатар аукционда ұйымдастырылды. Оған белгілі спортшылар спорттық формаларын қойды. Билет сату мен аукцион өткізу нәтижесінде жиналған қаражат сенім оңалту орталығына беріледі. Бұл ерекше балалардың ата-аналарына орталық нысанының бір жылдық жалға алу құнын өтеуге жеткілікті. Назарбаев интеллектуалды мектебінің осы үлгісін алып басқа да мекемелер өздеріне осындай іс-шаралар өткізсе, біз тек қана біз емес, барлық оңалту орталықтарына, барлық мүмкіндігі шектеулі ата-аналарға және балаларға көмек болар еді деп ойлаймын. Қайырымдылық шарасының нәтижесінде 2 миллион теңгеге жуық қаражат жиналды. Гүлден Сембаева, МТРК. Сенбі күні бәйге десе шерасын жүрге қояр солтүстік қазақстандықтар құлагер ипподромына жиылды. Мұнда кезекті жазғы ат жарысы маусымының ашылу өтті. Салтанатты шарада сөз сөйлеген облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов өңірде ат спортының дамуына тоқталды. Қазақстанда және өңірде ұлттық спорт түрлерін дамытуға ерекше көңіл бөлінеді. Облыста 800-ден астам балалар қазақ күресімен айналасады. Сонымен қатар белбеу күресі, көкпар, аударыспақ, теңге алу, жамбы ату, ат жарысы сияқты спорт түрлеріне тартылады. Кәсіби спортшылар тұлпар және арғымақ ұлттық ат спорты клубтарында дайындықтан өтеді. Бұл клубтар спортшыларымызға кәсіби деңгейде
өнер көрсетуге мүмкіндік беріп, жақсы нәтижелерін көрсетуді. Ұшқыр аттардың үстінде бозбаламен бойжеткен отыр. Ұлттық киім киген жастар, ұлттық дәстүр дәріптелуде. Қалың жұрттың назарына қыз-қуу ойыны көрсетілді. Ойын шарты бойынша жігіт бойжеткенді қуып жетіп бетінен сет, ал қыз қуып жетсе жігітті қамшының астына алады. Ауқымды шараға облысымыздың 13 ауданынан келген ат құлағында ойнайтын 65 шабандыз қатысты. Дүбірлі додада көрерменнің делебесін қоздырған 9 бәйге ұйымдастырылды. Екі күн болды жарыс басталғалы. Екі күн болғанда кеше көкпардан жарыс өтті жасөспірімдер арасында. Яғни 16-18-дегі балалар. Керемет ойын көрсетті. Аударыстақ жарысын өткіздік. Бүгін міне бәйге болып жатыр. 7 сайыз ба, 7 сайызден енді әр облыстан, әр районнан 2-3 аттан келіп жатыр. Осы сайыстың жеңімпаздары негізі іріктейміз. Осыдан республикалық сайыстарға болады. Әне міне дегенше ең қызықты сайыс басталды. Жүрігін арбаға жеткен шабандоздар 1600 метрде бақтарын сынауды. Барлығы үш қатысушы көзілеспе шылдандықпен келе жатыр. Бәсібейік бәсекеде Абдуали Нұрметовтің бағы жанды. Азаматтың ат үстінде жүргені 50 жыл болыпты. Заезд получился очень. Сайыс өте тартысты өтті. Маған ұнады. Алған әсерім керемет. Өзім зейнеткермін. Спортпен айналысуға күш-қуатым жетеді. Тұлпарыма мінбесем жаным жай таппайды. Әрі бұл денсаулыққа пайдалы. Келген көрерменнің қарасы қалын. Қызықты да тартысы жарыстан мол әсер алды. Ойларын ортаға салды. Сайыс жақсы өтіп жатыр. Мына қызығу, мына жарыс, бәйге бәрі. Қазақтың дәстүрін жалғастырып жатқанына өте қуаныштымын. Жоғары деңгейде өтіп жатыр. Сол шабындышыларға тек қана сәттілік тілеймін. Сол мықтылар жеңсін. Сол ұлттық спортты әрине көтеру керек. Біздің Жамбыл ауданының баласы да шапты осы жарыста. Екінші келді, бірінші орынға ішкен жетпей қалды. Келесі кезекте құнан бәйге. Ортаға 3 жасар құнандар шықты. Сүре мен мәренің қашықтығы 7 шақырым, 4 айналым жасайды. Дараланған 7 сәлгілік шаба жөңілді. Жиналған қауым сол мезетте орнынан атып тұрт. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпардың кім екендігі бәріне де қызық. Сәлгілік әні де кең далада шырқалып тұр. Ауыздығымен арпалысқан құнандар мәреге жақындап қалды. Бар қызық енді басталды. 3 айналым бойы алда болған жүйрікті соңғы сәтте Мейрамғали Дінсілам тізгіндеген тұлпар басып озды. Жасым 14-ке толды, 2 жылда айналыстырым атпен. Аттарға 3 мезгілі шөп, суын, жемін бүкіл беріп, атқа мінуді әкем үйретті. Мен білгемін, тосы мен бірінші орын алам, ұлтқанынан қуаныштымын өте қатты. Айта кету қажет, бұл жарыста оза шапқан шабандоздар мен жоғары нәтиже көрсеткен спортшыларға медаль, кубок және грамоталар берілді. Ассури Абдулла, Қазбек Арықбаев, МТРК. Thank you.